Ақтөбеде мектепке кеткен оқушы дем арасында жоғалып кетеді. Сабаққа келмеген қызға мұғалімдер іздеу салып, полицейлерге хабар берген. Ата-анасы да бұл жөнінде ұстаздардан естіп біледі. Көп ұзамай оқушы жол бойынан табылған. Таң сәріде белгісіз үш жігіт көлікке күштеп мінгізіп алады. Дәрімен ұйықтатып, кейін жол жиегіндегі қарға көміп кеткен. Абырой болғанда жасөспірім ешқандай зардап шекпеген, денсаулығы да қалыпты дейді дәрігерлер. Полицейлердің айтуынша, ұры жігіттер оқушыны басқа қызбен шатастырған. Кейін одан құтылудың амалын тапқанға ұқсайды. Қазір оқушыны ұрлаған бұзақылар іздестірілуде. Қазіргі таңда осы факт бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің адам ұрлау бабына сәйкес қылмыстық іс қозғалды. Зауыт полиция бөлімінің қызметкерлері осы қылмысты ашу мақсатында жедел іздестіру шаралары өткізуде. Сонымен қатар бұндай факт 2008 жылы Қандыағаш қаласында орын алған. Сол кезде күдіктілер 8 жастағы қызды ұрлап ата-анасынан 1 миллион теңге талап еткен.